Kamkor erekşe merimde Allah Tağlanın atı men bastaymın. Barlık maqtau men madaq Allah Tağlağa tən. Süyükti paygambarımızğa salavatlar men selimder bolsın. Biz osu Ortalık Aziya elderinin müftileri men ondağı fatva salasının jawaptı ğalımdar men aqıldasa kele jäne ğılımi zerttewler netijesini eskerip ortak şeşim qabıldadık. Allah kalasa biyılgı jılı Ramazan ayının alğaşkı günü 23-ші Nauruzda bastaladı Allah kalasa. Sonmen qatar 17-sinden 18-ine öter sәуір tününde kasiyetti Qadır tünü boladı. Al endi 21-ші сәуір ораза айт күні болып белгіленді. Allah Tağala barşamızda осы күндерге аман есен жетіп ораза ұстап Аллаға құлшылық жасауды Allah Tağala барлығымызға нәсіп етсін деймін. Жалпы шариғатымыз бойынша балиғатқа толған ақыл есі дұрыс әрбір мұсылманға Рамазан айында ораза ұстау парыз. Алайда жолаушыларға сырқаттанған немесе денсаулығы жарамайтын адамдар дерттерінің асқынуының қаупіне қауіптенсе, дерттерінің асқынып кетуіне қауіптенсе, ол кісілер оразаларын кейінге қалдыруларына болады. Сондай-ақ жүкті немесе омырауда баласы бар әйелдерге де уақытша ораза ұстамауға болады. Құрметті қауым, арасында Рамазан тәрбие мен тағылым айы баршамызға белгілі қасиетті айда адамдар рухани өрлеп, рухани азық алатын қасиетті ай. Сондықтан бұл айда біз тек қана жеп ішуден тыйылмай, барынша өзімізді рухани тәрбиелеп, барынша жақсы әдеттермен иншалла бір шұғылданып, қолымыздан келгенше сауапты істер жасау, жаман әртүрлі күнәлі істерден өзімізді тыйып, бала шағаларымызды одан тыйып, барынша өзімізді бір ай бойы осы рухани тәрбие мектебінен тәрбиелеп өткізсек, Алла қаласа сол алған тәрбиеміз, тәліміміз иншалла келесі жыл оразаға дейін бізге үлкен азық болады иншалла. Алла Тағала соны баршамызға нәсіп етсін. Пайғамбарымыз хадисінде айтады, ол кісіге Алланың салауаты мен сәлемі болсын, бұл айда жәннат есіктері ашылады, ораза тұтқан адамның алдыңғы және кейінгі күнәлары кешіріледі деген. Жәннат есіктері ашылу деген баршамызға белгілі, ол жәннат кімдер баратын орын. Жәннатқа жақсы адамдар барады, хайырлы адамдар барады, иманды адам барады, мейірімді адамдар барады. Сондықтан бұл айда сондай жақсы қасиеттерге қол жеткізетін ай. Адам өзін тәрбиелеу арқылы қолынан келгенше жақсы қасиеттерге өзін тәрбиелейді және жақсы бір амалдар істеуге қол жеткізеді. Ол бойда қалыптасқан тәрбие Алла қаласа жыл бойы иншалла адамның бойында көрініс табатын болады. Алла Тағала барлығымызға осы қасиетті айда қолымыздан келгенше жақсы әдепті рухани тәрбиелерді алуды баршамызға нәсіп етсін. Рамазан ізгі амалдардың сауабы еселеніп жазылатын ай. Ислам ғалымдарының айтуынша, ізгі амалдың сауабының ерекше еселенуінің себептері бар. Біріншісі, ізгілік жасалған жерге қатысты. Яғни, орынның құрметтілігіне қарай, онда орындалған іс амалдың сауабы да еселенеді. Мысалы, үйде оқылған намаздан, мешіттерде оқылған намаздың сауабы артықша, айрықшалығы көп, яғни, сауабы көп. Ізгі амалдың сауабының істелінуінің еселенуінің тағы бір сыры оның орындалған уақытына байланысты. Яғни Рамазан айы ол белгіленген, Алла бізге белгілеп берген ай. Сондықтан бұл айда Рамазан айының оразасын ұстау әрине басқа айларға қарағанда ол ерекше және парыз құлшылық болып есептеледі. Мысалы, Зүлхиджа айының алғашқы 10 күндігінде және Рамазан айында жасалған қайырлы істердің мәртебесі биік болады. Бірде бір кісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға келіп, қай садақа қайырлы деп сұраған екен. Сонда пайғамбарымыз айтады, Рамазан айында берілген садақа қайырлы садақа деген екен. Яғни садақа деген сөз бұл жақсылық жасау, жақсы амал істеу, адамдарға көмектесу. Оны мінеке біз жақсы амал садақа деп атаймыз. Алла Тағала барлығымызға осы айда жақсылықтарды көп жасауды нәсіп етсін деген біледі. Құрметті бауырлар, осы ретте және біз енді жыл сайында осы бұқаралық ақпарат құралдары арқылы Рамазанның жалпы мәліметтерін жеткізгенімізде кәсіпкерлерге де өз тарапымыздан үндеу айтамыз. Биыл да сол дәстүрімізді жалғастырып
Осы ретте кәсіпкерлер, кәсіп бастап жүрген азаматтарға, сауда орталықтарының басшыларына қасиетті айдың құрметі үшін халқымыздың тұрмыс жағдайын ескеріп, әлеуметтік маңызы бар тауарлар мен азық-түлік бағасын мүмкіндігінше 10%-ға жеңілдетсе деген өтінішіміз бар. Өткен енді кейде кейбір кісілер бұл рухани ай екенін білместіктен адамдар көп тауар алады, осы кезде пайдаланып қалайық, кішкене дүниені көп тауып қалайық деген басқа ойда болып қалуы мүмкін. Осы ойдан аулақ болып қайта біз сол құлшылық жасап жатқан Құдайға құлдық құрып, қолынан келгенше жақсы іске өзін тәрбиелеп жатқан азаматтарға кәсіпкерлерімізді қолдау білдірсе, Алла қаласа нұр үстіне нұр болар еді. Барынша осы уақытты пайдаланайық, осы уақытта дүние тауып қалайық деместен, барын қайта қолымыздан келгенше сол ораза ұстап жүрген адамдарға, ауызы шар беріп жатқан кісілерге қолымыздан келгенше көмегіміз болсын деп, шамамыз келгенше сол тауар бағасына, азық-түлік бағаларына жеңілдіктер көрсетсек, нұр үстіне иншалла нұр болар еді. Алла тағала әрине бізге дүниені беретін бір Құдай тағала, білесіздер оның берекесін беретін де Алла тағала. Егер біз Алла разылығы үшін бір дүниені жасайтын болсақ, Алла оның еселеп бізге жақсылықтарын қайтарады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады, кімде кім бауырының қажетін өтесе, Алла оның қажетінде болады. Кімде кім мұсылманның бір қайғысын сейілтсе, Алла оның қайғы қасіреттерінің бірін сейілтеді дейді. Яғни қолымыздан келгенше бір-бірімізге көмектессек. Және осы сәтті пайдаланып, барша қауымға қасиетті айда арақ шарап ішілмесе және дүкендерде сатылмаса, мүмкіндігінше Құдайы астар кешке ауызашар уақытында өткізсе деген тілегімізді жеткіземіз. Осы айда арақ шараптарды сатпасақ, осы айдың құрметіне ішпесе адамдар осы айда арақ шарапты. Өткенде өздеріңіз білесіздер, қазіргі кейбір статистикаларға сүйенетін болсақ, көптеген жаңағыда келеңсіз жағдайлар осы арақ шараптың ішуінің себебінен болып жатыр. Сондықтан барынша осы айда біз өздерімізді тәрбиелеп, сонда арақ шараптан аулақ болып, осы айдың құрметіне тыйылсақ, нұр үстіне нұр болар еді. Сонымен қоса жалпы мына Құдай астар беріледі. Біз енді қазақ елі жалпы аруақты сыйлаған елміз, көбіне ата бабаларға ас береміз, жаңағыдай Құдай астар береміз. Осы астар беретін болсақ та күндіз емес, ауызашар уақытында берсек, иншалла ол да бір сауапты амал болар еді. Осыған біз халқымызды шақырамыз. Алла тағала баршамыздың ниетімізді қабыл етсін. Ал енді осы Қазақстан мұсылмандар неме санасы, осы айта білесіздер, жыл сайын халқымызға барынша осы діни ақпараттар берумен иншалла қолдап келе жатыр. Соның бірі біздің осы жыл сайынғы жұмыс істеп тұрған жамағаттың сұрағына дер кезінде жауап бере алатындай орталығымыз бар. Ол колл-центр дейміз, колл орталығымыз бар. Астана қаласында орналасқан, оған Астана қаласы бойынша жалпы қоңырау шалуларыңызға болады. 33-30-30 телефоны немесе 8-707-233-30-30 номер арқылы хабарласып, тәулігіне 24 сағат сұрақтарыңызға жауап алуға мүмкіндіктеріңіз болады иншалла. Алла тағала баршамыздың ниет тілегімізді қабыл етсін, оразамыз қабыл болсын. Тағы да біз отандастарымызды қасиетті Рамазан айының келуімен шын жүректен құттықтаймыз. Жаратушы Алла ниетімізді, тілегімізді қабыл етсін. Ораза ұстауға ниет білдірген жандардың Алла ниеттерін қабыл етіп, аман есен ораза айына жетіп, ораза ұстап, Аллаға құлшылық етуді Алла нәсіп етсін. Әрине біз осы айда халқымыз біздің өте мейірімді, көп ауызашарлар береді, кейде сәресін беріп жатады, бір біріне көмектесіп жатады. Аллаға шүкір осы дәстүрімізді жалғастырып, барынша бір ай бойы күндіз түні шамамыз келгенше қайырымдылық жасап, бір бірімізге көмектессек, ең кем дегенде жаман сөз айтпай, өсек айтпай, жақсы сөз сөйлеп өзімізді тәрбиелесек, иншалла бұл өте үлкен сауапты амал болады. Алла тағала бұл айдың құрметіне, білесіздер, бүкіл жәннаттардың есігін ашты, тозақтардың есіктерін жапты және жын шайтандарды шынжырлады. Неге? Пендесі Алланың осы айда құлшылығын жасап алуға Алланың көмегі осылай болды. Алланың берген көмегін пайдаланып, барлығымыз бір-бірімізді
қоғамымызды иншалла ізгілікке тәрбиелейік. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы биылғы жылды ислам және ізгі қоғам жылы деп атадық. Яғни біз осы қоғамды ізгілікке тәрбиелеуге өзіндік үлесімізді қосу мақсатында осы жылды аталдық. Осылай иншалла осы ораза айында да бір-бірімізді тұрған өзіміздің жаңа отбасымызды, көршілерімізді, ауламызды, ауылымызды, қаламызды ізгі қоғамға айналдыруға баршамыз өзіміздің шамамыз келгенше үлес қосайық. Біз соған халқымызды, жамағатымызды шақырамыз. Рахмет, Алла разы болсын. Жақсы, және әрине Рамазан айында біздің беретін жағдай келген адамдарға міндетті садақаларымыз бар. Біз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы 2 кило ұнның орташа бағасын алдық. Ол енді бүкіл өңірлерден жиналған бағалардың ішінде орташа бағасы биылғы жылда 535 теңгені құрап тұр. Сондықтан иншалла биыл Рамазан айында пітір садақасының құны 535 теңге болады. Ал енді пітір садақасын әр түрлі өнімдерден беруге болады. Ол бидай, ұн, құрма, мейіз деген сияқты. Ал енді біз оның барлығының бағаларын шығарып, ақпарат құралдықтары арқылы жарайлайтын боламыз. Халқымызға жалпы түсінікті болсын, бір бақытты біз айтты, ол 2 килограмм ұнның бағасын, ол 535 теңге. Ал енді қалған кісілер бидайдың бағасы мен оның бағаларымыз бәрін көрсетіп береміз. Немесе мейіз бағасын бергісі келсе, құрма бағасымен берем десе, әркімнің өз еркі, оның барлығы ақпарат құралдары арқылы иншалла халқымызға жеткізілетін болады. Сонымен қоса әрине зекет садақасы бар. Оны зекет садақасы тек қана ораза кезде емес, әр жылдың өзінің жаңағыдай уақытында, нысабы қай кезде толады, қай уақытта өзі белгілейді, әрбір мұсылман беруіне болады. Бірақ көпшілік осы ораза кезде де зекетті беруге әдетке айналдырған. Сондықтан иншалла зекет садақасы, енді бұл пітір садақадан бөлек, ол өзінің жаңағыдай табысы нан кәсібінің нысабы жеткен кезде 2.5% 8 бағыттағы мұқтаж жандарға беріледі. Оны да біздің жаңа fatwa.kz сайтымызда толық жарияланып тұр. Сол жерден қарап, кімдерге қалай беруін біліп танысып алуына болады иншалла.